Алтыншы сабағымызды бастайық. Алтыншы сабағымыз фундаменталдық анализға арналады. Фундаментал анализ деген жалпы өте үлкен тақырып болғандықтан, біз оны екі сабаққа бөліп түсіндіруге тырысатын боламыз. Ендеше кеттік. Жалпы фундаменталдық анализ деген не? Multi-time frame анализі, яғни уақыт бірлігі, қазақша уақыт бірлігі, уақыттар мен свечаларды қалай бөлеміз, ажыратамыз, айырмашылығы не, және жаңалықтармен жұмыс жасау, оны қандай ресурстардан біз аламыз жаңалықтарды, жалпы трейдинг жасаған кезде акцияларды таңдау критериялы қалай, және соңында біз Finbiz деген үлкен платформа туралы, қолдау платформа туралы айтып кететін боламыз. Ең бірінші, жалпы түсіндіріп кетейін, фундаменталдық анализ ол қалай айтсақ болады? Техникалық фундаменталдық деген екі түрлі анализ бар. Фундаменталдық анализ ол бұл компанияның, кез келген Tesla компаниясының барлық жаңалықтары, пайдалары, ақшалары, бухгалтерлік жаңағы шоттары, дивиденді, сол Tesla компаниясы енді электронды машинаның саласында болғандықтан сол саланың жағдайы, экономиканың жағдайы, инфляция, осының барлығы фундаменталдық анализ. Техникалық анализ ол тек қана графикпен жұмыс жасау, өткен шақ, дәл қазіргі немесе өткен шақ. Фундаменталдық анализ ол жалпыламай жағдайы компания. Енді бұған байланысты бізге білу керек тақырыптардың бірі multi-time frame анализі, жалпы акцияларды әртүрлі уақыттарда жіктелеу немесе жаңа талдау, жиіліктерде. Мысалы, біз енді свеча деген сабақ көрдік, свечаларға бөлу. Свечаға бөлген кезде сіз свечаларды әртүрлі уақыттарда көруіңіз керек болады. Ең көп қолданылатын негізі таймфрейм 1 минут, 5 минут, 15 минут, 30 минут, 1 сағат, 1 күн, 1 апта. 2 минут, 4 сағат дегендер ол қосымша. Негізінде әртүрлі, кейбір адамдар 30 минут пен 1 сағаттың 1 күн ғана қолданады көп жағдайда. Бұл енді ең көп қолданылатын уақыт бірліктері. Яғни сіз егер кішкентай уақыт бірлігінде көріп отырсаңыз, мынандай уақытта көріп отырсаңыз, 15 минутта көріп отырсаңыз, бір свеча сізге 15 минуттың қозғалысын көрсетеді. Мысалы, график сізге былай көрінуі мүмкін. Әрбір свеча, көп свеча болады деген сөз. Сіз 60 минутқа, яғни 1 сағатқа ауыстырған жағдайда, сіздің неңіз свечаңыз ауысады мынандай аз свечаларға. Себебі 15 минуттың 4 свечасы бірігіп қайтады. Бір свеча болады, 1 сағаттық 1 свеча болады. Ары қарай 4 сағаттық свеча. Ол 4 сағаттық свеча ол қайтады. 60 минуттық жаңа 1 сағаттық свечалар бірігіп қайтады. 4 сағаттық 1 свеча болады. Осылай енді сіз үлкен картинамен көргіңіз келе ма, кішкентаймен көргіңіз келе ма дегенге сізге байланысты әртүрлі болады. Мысалы, multi-time frame-нің анализіне байланысты айтайық. Біз, мысалы, бұл жерде 15 минуттық графикті көріп тұрмыз. Әрбір свеча маған 15 минуттық графикті көрсетіп отыр. Бұл жерде қандай акция болуы маңызды емес, мысалы, жобамен $172 акция деп ойлаймыз. Apple компаниясы болуы мүмкін. Биржа мына жерден ашылып жатыр. Биржа ашылды, алғашқы 15 минутта қатты өсті, келесі 15 минутта тоқтап қалды, қайтадан 15 минутта құлады деген сияқты. Сосын ары қарай горизонтальный қозғалыс жасап, кішкене құлап барды да қайтадан өсіп жатыр, деген сияқты. Бұл жерде енді 15 минуттық график көріп тұрғандай resistance downtrend, тренд линия және SMA 50-ді бұзды. Сонымен сіз шорт жасаймын деп шештіңіз және сіздің таргет төменгі саппорт. Сіз осы жерден шортқа позицияға аштыңыз. Енді мына жерде түсіндіріп тұрған идея болғанда бізде енді стоп-лосс деген нәрсе бар. Стоп-лосс деген ол жаңағы кез келген біздің саппорт және резистенс деңгейлерімізден планнан бұзып кетсе, немесе кері бағытқа кетсе, бізге позициядан шығып кету, ордер, заказ дегенбіз. Шорт позицияға біз кірген кезде, мысалы мына жерден біз қайтамыз. Міндетті түрде стоп-лосс қоямыз. Стоп-лосс деген егер өсіп кетсе, мен минусқа кіремін ғой. Стоп-лосста мен құлаған кезде ақша табамын. Сондықтан таргет мына жақта. Таргет деген біздің енді пайда көретін бағамыз, нүктеміз. Қандай бір таргет, бірдеңені мақсат қойып жатсыз деген. Сол мақсатыңыз мына жерде тұр. Осы жерден біз пайда көргелі тұрмыз. Мына жерден кірдік позицияға, шорт позицияға, пайдамыз мына жерде деген.
Енді бұл жерде оған даунтренд линия шығып жатыр. Енді кішігірім head and shoulders деген шаблон. Бұл енді head and shoulders туралы біз болашақта көреміз. Ал енді мына moving average деп отыр ғой, 50 SMA деген, бұлар енді индикаторлар. Бұларды да біз болашақта толық көретін боламыз. Жалпы бұл жерде идея болған кезде, мысалы сіз 15 минуттық свеча қолданатын болсаңыз, егер сізге график осылай көрінеді. Бір күннің графигі, биржа ашылды, биржа жабылды. Осы бір күннің графигі сізге мысалы азғантай свечалармен көрінеді. Өйткені сіз биржа ашылды, 1 сағат уже міне 1, 2, 3, 4, 4-еу бірігіп 1 сағат, биржа ашылды 1 сағат, биржа ашылды 2 сағат, биржа ашылды 3 сағат, уже биржа ашылды 4 сағат, 5 сағат кетеді. Өстіп барып 6-7 сағатта биржа жабылып қалады дегенсіз. Соны көрсетіп отыр дегенсіз. Сізге қалай көрінеді биржаның жаңа қозғалысы, және сіз бұдан қалай ақша табасыз, және қалай жұмыс жасаймыз деген идея. Ал егер сіз мына жерден қарайтын болсаңыз, 1 сағаттық свечада сізге басқаша не беріп тұр. Сізге басқаша сигнал беріп тұр. Мысалы 15 минуттықта біз көрген кезде біз мүмкін даунтренд линия деп ойладық, құлап атқан тренд линияны сабақ көрдік қой. Құлап атқан тренд линияда біз қайтеміз, шортқа кіретінбіз, көбінесе шортқа кіретінбіз. Енді сіз қараңыз, мына жерден біз шортқа кіріп жатырық деп ойлайық. Біз өйткені 15 минуттық кішкентай графикті қарай отырып, біз шортқа кіріп жатырмыз. Таргет мына жерде шортқа кірдік, стоп-лосс мамайы. Мына тренд линияның сигналы бойынша кірдік. Енді маған кеп құлап, мынаған кеп құлап жатыр, сондықтан құлап жатыр деп түсіндік. Бірақ дәл осы график мына жерде тұр, жаңа біздің көргеніміз. Енді мен 1 сағатқа ауыстырған жағдайда бұл басқаша көрініп жатыр. Ол жағдайда мынандай үлкен тренд линия шығып жатыр. Мен 1, 2, 3 күннің графигін қатар көріп шыдап тұрмын, көрініп тұр екен көзіме. Себебі мен үлкен свечалармен көріп тұрмын, 1 сағаттық свечалар. Мынау мысалы жаңағы бір күннің, соңғы бір күннің графигі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 график шығып тұр. 7 свеча шығып тұр. Ал мынау кешегі күн, мынау алдыңғы күн. Қарасаңыздар, осы тренд линияға кеп өсіп отыр да, өсіп отыр. Яғни мынандай тренд линия бұл жерден бізге сатып ал деген сигнал беріп отыр. Кішкентай графикта бізге керісінше шортқа кір деп сигнал беріп отыр. Айтқым келгені, біз кішкентай графикті көрген сайын бізге теріс сигнал беріп қалуы мүмкін. Егер сізде үлкен графикта басқаша сигнал, кішкентайдан басқаша сигнал берсе, сіз үлкен графикта берген сигналға жүгінесіз және солмен кетуіңіз керек. Кішкентай графикқа ол жүгінсеңіз болады, бірақ сізге сигналы әлсіз болуы мүмкін. Өйткені ол сізге кішкентай графикпен айтып отыр. Үлкен неден қарайтын болсаңыз, сізге көбірек сигнал береді. Жалпы осыны мына жерге жазып кеттім. Үлкен графикта ол көбірек информациямен сізге сигналдар береді. Сондықтан үлкеніне қарай біз көбінесе жүгінеміз. Multi-type time frame қолдану жалпы әдістері. Day trading бойынша қысқа уақытқа трейдердар, мысалы бір күннің ішінде алып сататын трейдердар бойынша ең көбінесе біз 1 минуттықты қолданамыз, немесе 5 минуттықты қолданамыз. Ол адамның стиліне байланысты. Кейбір адамдар 1 минуттықты қолданып, көбірек информациялар алады. Кейбір адамдар 5 минуттық. 15 минут қолдануға да болады. Негізгі қолданатын 1 минут, 5 минут, 15 минут, 1 сағат, 4 сағат, 1 күн. Осыларды қолданатын негіз. Бір уақытта барлығын қарап отыруыңызға болады. Мысалы 30 минуттықтың 1 сағаттықтың орнына 30 минуттықты қолдануға болады. Ол сіздің стиліңізге байланысты. Стил деген ол сізге қайсысы ыңғайлы деген. Көп жағдайда енді 1 минутпен, 5 минутпен біз ішкі детальный информацияларды қарап отыруымыз керек болады. Swing trade, яғни мен егер қысқа уақыттың инвесторы болсам, онда мен қайтем, негізгі трендіні анықтау үшін мен апталық үлкен графиктарды қараймын. Яғни мен бұл график қайда баратыр, менің алып жатқан бағам дұрыс па, теріс па дегенді мен қарап отыру үшін мен қайтем, апталық таймфрейм, үлкен графикті қарау үшін мен үлкен свечалар уақыттар таңдаймын. Қысқа уақыттың жаңағы несін анықтау үшін 1 сағат, 4 сағаттық жаңа диаграмма уақыттарды мен қарайды екенмін да. Swing трейдта. Ал енді мен позицияға кіру үшін, мен дәл осы Tesla компанияның акциясын аламын ба, жоқ па деген мен шешім қабылдау үшін маған 15 минуттық свечалармен жұмыс жасау керек екен. 15 минуттан кішкентай, 1 минут, 5 минуттық свечалармен жұмыс жасаудың қажеті жоқ негізі. Себебі ол
сізді өте детальный информацияларда көрсетіп тастайды және сізге ол қиындатып жібереді. Сізге өте көп информация. Мысалы, сіз енді кез келген затта өте жақын қарайтын болсаңыз, мысалы, қап-қара бір зат сияқты болады ғой. Алыстатқан кезде барып, мына осындай зат екен ғой деген сияқты. Сол нәрсе деген сөз. Сондықтан бізге міндетті түрде өзінің дұрыс уақыттарын қолданып үйренген дұрыс. Егер сіз мысалы position trader болсаңыз, сіз инвестор болсаңыз, сіз ұзақ уақытқа инвест жасағыңыз келсе 6 айдан жоғары, ол жағдайда сіз қайтесіз? Сізге минимум 4 сағатты қолданған дұрыс. Минимум. Негізінде көп жағдайда бір күндік свечалармен ғана қолданылады. Үлкен графикті біз қолданбайды екенбіз. Мысалы, кішкентай графикті, мысалы 5 минут, 15 минут, 1 сағат дегендерді қолданбаймыз. Себебі ол бір күннің ішінде болып жатқан қозғалыс үлкен картинаға қатты маңыз бермейді. Маңыз береді, жиналып кеп үлкен, мысалы бір күндік свечамен, 4 сағаттық свечалармен ғана сізге дұрыс информация алады. Әйтпесе 4 сағаттың свечасы жабылмай жатып, мысалы 2 сағаттың ішінде қарап сіз жартысы 50%-мен сразу информация алуыңызға болмайды екен. Мысалы, Tesla компаниясы бір апталық график. Бір аптаны қарағанда сіз көріпсіз уже 2020 жылдан бастап 20, 21, 22-нің жартысында жүрміз, уже жартысына асып кетті. Осы информацияны сіз қараңыз, аз ғана график көрсетіп тұр. Аз ғана свечалар көрсетіп тұр. Ол дегеніміз сізге айтып жатыр, уже үлкен график. Бір свеча уже бір аптаны көрсетіп отыр. Бір аптаның ішінде өскен, бір аптаның ішінде тоқтаған, бір аптаның ішінде құлаған, жалғасып қалып отыр. Енді қарасаңыз, үлкен поддержкалар. Мынау поддержка, мынау резистенс, құлаған, өсіп бар, құлаған резистенс. Мына жерде ол резистенс поддержкаға айналып жатыр. Сосын мына жерде резистенс бар, 1, 2, 3 резистенс бар. Сол резистенсіңіз мына жерде поддержкаға айналады. Қайтадан мына маңайда енді құлап жатса, енді реакция болуы мүмкін. Мына поддержка қайталануы мүмкін деген. Мына жерде бір резистенс бар, мына жерде бір резистенс бар. Үлкен график. Мысалы, сіз ұзақ уақытқа позиция ашып жатсаңыз, сіздің алғалы тұрған бағаңыз дұрыс баға ма дегенді осы жерден шешесіз. Мынау мысалы өте жақсы баға болар еді. Мынау енді орташа баға. Ама қазір мысалы уже ерте алуға, өйткені ол әлі де құлауы мүмкін. Себебі бұл құлап келе жатқан каналда тұр. Сол сияқты. Мынадан алсаңыз уже болмайды. Өйткені бұл қатты өсіп кеткеннен кейін аласыз да сіз. Мына жақта ең үлкен бағасыз. Ал Тесланың сіз мынау бір аптаның графигі, енді мына маңайды қараңыз. Мына маңайды бір күнге қойғанда уже свечалар жаңағы маңай ашылып көрініп отыр уже. Өйткені бір аптаның бір свечасы уже 7-ге бөлініп отыр. 5-ге бөлініп отыр. Өйткені 5 күннің несін жеке-жеке мына жерден көріп жатсыз. Өйткен кезде сізге мына жерде кішкентай мынандай поддержкалар бар екен деп көріп жатсыз. Соған келіп тұр екен дәл қазіргі жағдайда. Мынада ондай ештеңе көрініп тұрған жоқ. Біз мыналарды көре алмай тұр ғой, мына кішкентайларды. Бізде бұл анық көрініп тұр. Қатты құлағанда 1-2 рет поддержка беріп өскен. Қайта құлағанда қайтадан поддержка беріп хамыр шығып өскен. Қайта құлағанда қайта поддержка берген. Енді соған келіп тұр деп айтады. Осы сияқты біз енді анализдер жасаймыз. Сонда әртүрлі график несі әртүрлі сағатта. 4 сағатқа қойғанда бізге уже тіпті басқаша. Жаңағы мұнан енді нүрі маңайды көріп отырдық сол. Сол кезде біз 4 сағат қойғанда мұна жерде поддержка деп өскен. Резистенс қайта құлады. Резистенс қайналды уже. Жаңадан поддержка. Резистенс, саппорт, резистенс, саппорт. Қайта бұзылды. Жаңадан саппорт. Резистенс. Ал 15 минутқа қойғанда уже нүрі маңайды көріп отырмыз. Ішкінің ішіне кіріп жатыр. 15 минутқа маңайдың бірдеңе көріп жатыр. Мындай тренд линия, мынандай екеуі не үстіне бұзады, не астына бұзады деген бір не бар ғой. Тренд жасалынады, құлап жатқан тренд, астынан өсіп жатқан тренд. Енді екеуі тренд теңесіп қалып жатыр. Енді ол үстіне бұзады, не астына бұзады. Қайсысы мықтырақ, соған бұзады. Бірақ біз үлкен графиктан уже астына қарай бұзатын шансы жоғары екенін көріп тұрмыз. Жалпы құлап келе жатыр олай. Бірақ қысқа уақыттарда өсіп отырған былай. Сондықтан бұл қысқа уақытта өсіп бар, құлауы мүмкін деген тағы болжам бар. 1 минуттан ол вообще бір күннің графигін бірақ бір минуттан жайып отыр. 7-ден 1 минут кетті, уже ары қарай
түнгі 2-ге дейін графиктер, әрбір бір минут. Мына мысалы көру үшін сізге уже жақындатып көру керек. Мысалы алыстан көріп информация мысалы ала алмайсыз. Қысқасын айтқан кезде сіз егер day trader болсаңыз, күнде 6 сағат биржа ашылған кезде ауысатын болсаңыз, сізге 1 минут, 5 минут, 15 минут, 30 минут, немесе 1 сағат, бір күнмен жұмыс жасау керек. Бір күндік немен біз көбінесе үлкен картинаны жасаймыз және қысқа уақыттарды осылармен қараймыз да. Жалпы негізгі алып сату шешім қабылдағанды 1-мен 5-пен қарап отырып алып сатамыз. Ол қайсы сізге ыңғайлы, соған байланысты. Егер сіз қысқа уақыттың swing trader болсаңыз, біз енді swing трейдқа көбірек көңіл бөлеміз ғой. Өйткені бұл жерде біз жұмысын сыртынан жасай аламыз, жалпы риск аздау шешім қабылдайтын уақыт болады. Осы кезде біз көбінесе 15 минуттықпен біз алып сатуға шешім қабылдаймыз. Ең кішкентай 15 минуттық свечаны біз қолданамыз. Үлкен картинада мысалы мен өз басым бір күндікті көбірек қолданамын. Жаңағы поддержка, резистенс, саппорттар табу үшін. Кейбір адамдарға 4 сағат. Әртүрлі. Кейбір адамда 1 сағат деген сияқты, кейбір адамда 1 апта. Әртүрлі. Адамға байланысты. Айланып келгенде сіздің өзіңіздің тәжірибеңізге, көз қарасыңызға соған көбірек байланысты. Мен өз басым 1 минуттықты қолданамын. Қазір 5 минуттықты көбірек қолданып жүрмін. Day trading жасаған кезде, енді 15 минуттықты жалпы трендтіні байқап отыру үшін қарап отыру керек болады. Әйтпесе үлкен картинасын бір күнмен мен сызамын, линияларын, поддержка, резистенс. Swing трейдті 15 минуттықтан кішкентай графикті қолданбауға тырысамын. Өйткені 15 минуттықта уже жеткілікті информация береді кішкентай график. 1 сағат, 4 сағат үлкен суретті анықтау үшін 1 күн және 1 апта. Негізінде 1 күнді көбірек қолданамын, 1 аптамен мен үлкен график картинаны көруге тырысамын. Осылай енді. Фундаменталдық анализға байланысты тағы да еске салып кетейін. Жалпы ең мақсаты бұл әділ нарықтың бағасын табу. Дәл қазір Тесланың бағасы $800 келе ма? $800 сатып алсам дұрыс баға ма? Немесе ол қымбат баға ма? Дегенді, немесе арзан баға ма деген анықтайды. Мысалы мен iPhone мысалы $200 мен сатып жатсам, мен ойланамын, iPhone-ды $200 сатып жүрсе, мен $600-700 минимум оны мен сата аламын. Өйткені мен білемін ғой, iPhone 13 Pro болса, егер жаңасы болса, соңғы шыққаны. Бір сатуға болады, $1000 таяу ақшамен сатып жүруге болады. Ал оны $1000 сатып жатса, мен ойланамын да уже. Жаңасы келе жатыр деген. Енді сол сияқты дейміз. Фундаменталды соны анықтайды, соның бағасы дәл бұның пайда тауып жатқан компания ма, болашағы бар ма деп. Оған байланысты енді бұл көп нәрсе ішінде бар. Жаңа қысқасын айтқанда жаңа стратегиялық бастамалар, пайдасын, анализдің жаңа фундаменталды баланста микро-макро көрсеткіштер, тұтынушылардың мінез-құлқы, импорт-экспорттың балансы, валютаның несі, өзгерісі, пайыздық ставкалар бар. Жаңа Federal Reserve деп айтамыз, Американың ақшасын менеджмент жасайтын Federal, соның шығарып отқан жаңа пайыздық ставкалар, қанша пайыз. Бүткіл экономика, инфляция, қаржылық бүткіл факторлар, бухгалтерлік шоттар, жаңа кіріс қанша, дивиденд қанша, пайда тауып отыр ма, кім оның CEO-сы, бастығы деген. Осының барлығы кіреді екен. Жалпы бізге фокус беретін нәрселер, олар жаңалықтар, біріншіден. Жалпы жақсы жаңалық болуы мүмкін, немесе жаман жаңалық болуы мүмкін. Жақсы жаңалық болса, ол қайтеді, акциялар өсетін потенциалы болады. Жаман жаңалық болса, құлайтын. Біз екі жағынан да ақша таба аламыз ғой, өссе де ақша таба аламыз, құласа да ақша таба аламыз. Сосын фундаментал анализда енді жалпы бізде stock in play деген нәрсе бар. Ол кез келген акцияны біз басымызға келген акцияның бәрін жасай бермейміз. Жалпы day trade жасаған кезде қолданатын акциялар деген бар. Swing tradeқа қолданатын акциялар, әртүрлі акциялар бар. Жалпы көбінесе біз market cap бойынша 2 биллионнан жоғары флот акциялары деген бар. Біз сатып алатын акциялардың саны осы 20 миллионнан жоғары болғанын біз қалаймыз көп жағдайда. Осы енді ең маңыз. Мыналар болғанда day trading нәрселер. Біз day trading туралы айтқан кезде бұны тағы да талқылайтын боламыз. Біз компания жайлы жаңа ақпараттарды, жаңалықтарды біз Benzinga, Bloomberg, Yahoo Finance-тан көре аламыз. Ең негізгі үшеуі осы. Басқа да ресурстар бар, біз қолдана алатын.
Federal Reserve деген системасы несі деген өте маңызды. Бұл федерал жүйесі орталық банктың жаңа функцияларын және орындау және Америка құрама штатының коммерциялық банк жүйесіне орталықтандырылған бақылауды жүзеге асыру үшін арнайы құрылған тәуелсіз федералды агенттігі 1913 жыл пайда болған. Бұл енді тікелей политикаға бағынбайтын Американың бүткіл money management деген ақшасын басқаратын ұйым. Біздің националдық банкке ұлттық банк сияқты. Сондықтан бұның әрбір сөйлеп жатқан сөздері, шешімдері, пайыздық мөлшері, инфляцияға байланысты, экономикаға байланысты жаңа әрбір нелері, пікірлері, бұның бастығы қазір жайлы Паул Джерман маңызды. Не айтып отыр бәрі маңызды. Бізге білу керек. Бұның сыртында акциялардың бөлінуі, яғни сплит деп аталады, бөліну. Жаңалықтарда шығады, Тесланың акциясы сплит жасалады 3/1. Ол деген сөз, Tesla компаниясы мысалы қазір $9 болып тұрса, 3/1 сплит ол $300 арзандайды деген сөз. Бірақ сізде бір акция болса, сіздің акцияңыз бағасы тұра береді. Сізде мысалы 900 акция болып тұрды, сізде қайтеді $300 тұратын 3 акция болады деген сөз. Қысқасын айтқанда. Сіздің акцияңыз 3-ге көбейтеді де, акцияның бағасын жай арзандатып отыр деген сөз. Оны ұстап отырған инвестор трейдерлерге айырмашылық шықпайды. Бұл тек жаңалық болады, акцияларды адамдар арзан бағаға ала алады деген. Сол себепті біз сплит деген. Сосын акцияларды сатып алу, компаниялар өздері сатып алады деген нәрсе болады. Оны біз buy out, buy back деп аталады. Компания өз акцияларын өздері сатып алатын праволары болады. Сондай жаңалықтар болса, біз акциясын өздері сатып алып жатыр, яғни қолдап жатыр деп біз қалай қараймыз. Борыштық ұсыныстар, компаниялар борыш акция сияқты шығарады, бондтар шығарады. Сондай нәрселерді байқау керек. Бұл жерде иелерге бондтар шығарады. Сосын market cap деген нәрсе маңызды. Біз фундаменталда market cap, outstanding shares, барлық шығарылған акциялар, сосын float акциялар, shares деген акция, float акциялары, shortқа арналған акциялары, insider иелері, компанияның ішкі менеджерлер, CEO, CFO деген үлкен позициядағы адамдардың қанша процентін иеленіп отырғаны, институциялық иелері, яғни жаңағы Wall Street-тағы hedge fund, mutual fund, үлкен банкалар қанша процентін иеленіп отыр деген нәрсе маңызды. Сондай-ақ бізге сіз қараған акциялар үшін жаңа ATR деген нәрсе маңызды. Осы нәрселердің бәрін біз Finbiz деген веб-сайттан біз көре алады екенбіз. Мен сіздерге қазір сол жерден сразу көрсетіп жіберейін. Сонымен бүгінгі сабағымызды аяқтайық. Немесе Yahoo Finance Yahoo-дан сіз көре аламыз. Жалпы market cap туралы мен қысқаша айтатын болсам, бұл капитализациясы, компанияның құны. Сіз компанияны сатып алғыңыз келсе, осы ақшаны төлейсіз. Outstanding share ол корпорацияның жаңа шығарған оның акционерлеріне тиесілі акциялардың жалпы саны. Мен мысалы жеке компаниядан Elon Musk қоғамдық компанияға ауысып жатырмын ғой, енді IPO болып. Сол IPO жасап жатқан кезде мен неше акцияны сатып жатырмын халыққа. 100 миллион ба, 100 мың ба, неше. Сол акцияның саны деген. Short float деген ол жалпы шортқа арналған акциялардың саны, немесе пайыз. Мысалы барлық шығарылған float акциялардың қаншасы шортқа арналған. Ол шекті болады, проценті аз, көп деген сияқты. Сосын share float деген ол біз екемізге трейд жасауға арналған акциялар. Мен осы акцияларды сатып алып сатуға маған берілген акциялардың саны. Еркін сауда жасай алатын акциялардың жаңағы инвестор. Жалпы бізде float акциясы 20 миллионнан жоғары болу керек деп айтты. Мен сол кезде біз medium cap, орташа компаниялар деп атаймыз. Бұл енді кез келген трейдер болсын, инвестор болсын, осындай компанияларға жүгінген дұрыс. Бұдан аз болып кеткен кезде біз оны кішкентай small cap, кішкентай компаниялар деп есептейміз. Оның стратегиясы, несі, бәрі рискісі бөлек болды. Insider owner деген ол компанияның директоры немесе жаңа лауазымы бар адамдардың қанша процентін иеленіп отыр. Осы көбірек болса жақсы, көп жағдайда енді қатты көп болмайды. ATR деген индикатор негізі бұл көп жағдайда Finbizдің веб-сайттың ішінде арнайы тұрады, дайын. Саласыласы оны индикатор қолданған үшін. Бұл болғанда сізге J. Wallace Wilder Jr. деген 1978 жылы алғаш жазып кеткен. Бұл осы кездегі актив бағаның бүкіл ауқымын декомпозициялау арқылы нарықтың құбылмалылық өлшейтін техникалық.
бір күнде орташа құбылмалдылығы қанша дегенді көрсетеді. Ол сізге бір күннің орташама қозғалысын болжауға жақсы. Мысалы, Finbiz деген веб-сайт осылай шығады сізге. Мен сізге арнайы көрсетейін. Сонымен сабағымыз бітіп жатыр. Мысалы, Finbiz деген веб-сайт. Мен мысалы Finbiz деп осылай кіремін. Сосын кіргеннен кейін кез келген компания жазайық. Tesla деп Tesla жазайық. TSLA деп тикер символ жазамыз, белгісін. Компанияны өзін жазсаңыз да болады негізі. TSLA деп Enter'ды басқан кезде сізге бұл компанияның графигі шығады біріншіден. Бұл тегін информация, кез келген адам қолдана алады. Бұл жерде Tesla компаниясы туралы барлық информация, қандай компания, қай елдің компаниясы дейсіз, қандай салада жұмыс жасайды. Қазіргі жағдайда енді S&P 500-тың астында, бірақ S&P 500-тың несінен шығып кетті, өзінің 500 компанияның ішінен шығарып тастаған болатын. Маркет капитализациясы бойынша қазіргі жағдайда 893 миллиард доллар. Бұл енді 1 триллионға таяп қалды дейміз. Өте көп. Негізі high capқа жатады, үлкен компаниялар. Бұның ішінде енді бізде кірісі бар, сатылымы бар, енді дивиденд көрсетіп тұрған жоқ, бірақ дивиденд береді Tesla. 99 мың адам жұмыс жасайды, опцион жасауға болады, шорт жасауға болады. Енді бұл жерде көп информациялар бар. Ең маңыздыларын айтып кетейін. Жаңа market cap деген айттық, миллион, 2 миллионнан жоғары болса, негізі орташа жаста бұл енді high cap, үлкен компаниялар жасады деген. Енді мынау біріншіден бұл барлық шығарылған акцияның саны 1 миллиард штук акция шығарылған. Енді сіз 1 миллиардты дәл қазіргі акцияның санын бағасына көбейтсеңіз, маркет кап шығады, құны шығады. Сіз осынша ақшаны төлеп бұл компанияны сатып аласыз. Мынанша акцияны мынандай бағамен $890. Окей. Енді флот акциясы осы 1 миллиард акцияның 864 миллион штук акциясы сіз екеуміз сатып алуға арналған. Қалғаны ол енді акция екіге бөлінеді ғой. Жай ғана акциялар, preferred акциялар. Preferred акциялар деген ол ерекше акциялар. Алғаш рет инвест жасаған адамдар, бұрын инвест жасаған адамдар, үлкен ақшамен келісіммен инвест жасаған адамдар, ол preferred акциялар деп аталады. Оның өзінің талғамдары болды. Ол сіз екеуміз сияқты алып сатып бермейді. Бір уақытта сатып алады, бір уақытта алады. Сондай акциялар. Біздің акцияларымыз қалаған уақытымызда алып сата береміз. 864 миллион екеміздің алып сата алатын акциямыз. Short float осы акциялардың 2,89% шорт жасауға арналған акциялар. Қалғаны арналмаған. Сондықтан ол 2,9% бітіп қалса, уже шорт жасау үлгермейсің, жасай алмайсың дейміз. Үлкен компанияларда жалпы процент аз болады, мысалы Apple, Amazonдарда 1% қана. Бұл жерде 2,80 болады. Бұл енді кішкене жоғары, бірақ жаман емес дейміз. Келесі нәрсесі insider owner, ол ішкі үлкен лауазымдағы адамдар 0,1% иеленіп тұр. Бұл енді үлкен компания болғандықтан 0,1% дегеннің өзі енді жаман емес доллармен, ақшамен санайтмыз. Бірақ соңғы кездегі сатылымы 90%, яғни көбін сатып жіберген. Elon Musk өзі де сатып жүрді ғой. Біраз акциясы соған байланысты деп ойлап тұрмын. Келесі нәрсе insider owner. Insider owner деген ол компанияның ішкі institution деген ол Wall Street'тағы hedge fund, mutual fund, үлкен жаңағындай фондтар, үлкен ақшаны айландыратын профессионалдық трейдер инвесторлар, компаниялар. Олар 44,4%-ін қазір жағдайда ұстап отыр дейміз. Бұл көп болған сайын жалпы жақсы деп есептелінеді. ATR деген нәрсе бар. ATR деген индикатор, айтты ме? Average True Range деген сөздің қысқартылған. Бұл бір күнде $37 қозғалады, орташа есеппен дегенді көрсетеді. Бұны сіз біраз информацияларға қолдана аласыз. Оны сіз жүре келе өзіңіз түсінетін боласыз. Біз практика жүзінде тағы да қосымша айтып кетеміз. Жалпы бүгінгі сабақ осы жерден аяқталды. Қызық болды деген үміттемін. Келесі сабақта кездескенше. Peace.